Сәлеметсіздер ме ойыншысының оқушылары, каналыма қош келдіңіздер, каналға тіркеуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңында көріңіздер, бүгінгі бірінші жиынға тақырыбы өркениет даму ерекшеліктерінен бөлім бойынша жиынтық бағалау тақырыбы өркениеттің дәстүрлі аграрлық түрі, көшпелі және де отырықшы егіншілік, Африка, Америка, Австралия және де Океанияның дәстүрлі өркениеттері, өркениеттер әрекеттерінің сауда-экономикалық аясы. Оқу мақсаты өркениеттің дәстүрлі түрін ерекшеліктерін түсіндіру, локальды өркениеттердің ерекшеліктерін оларға тән белгілерін салыстырмалы талдау негізінде анықтау, әлемдік экономиканың дамуындағы халықаралық ұйымдардың рөлін анықтау, бағалау критерийі өркениеттің дәстүрлі түрінің ерекшеліктерін анықтайсыздар, өркениеттердің ерекшеліктерін салыстырмалы талдау арқылы ажыратады, әлемдік экономиканың дамуындағы халықаралық ұйымдардың рөлін көрсетесіздер, ойлау дағдыларының деңгейі қолдану орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Біз бірінші тапсырмада тест тапсырмасы берген, яғни өркениеттің дәстүрлі түрі дейді. Бізде 4 нұсқасы берген, да? Яғни өркениеттің дәстүрлі түрі, жалпы әр кезеңде өзіндік даму ерекшеліктері болды. Бізде бұл А нұсқасы болып танылады. А нұсқасы. Нұсқасы, яғни көбінесе ауылдық қоғам индустриалды емес, бүгінгі индустриалды қоғамға қарсы өндіру және де мәдени мұраларын сақтайтын қоғам. Келесі екінші сұрағымыз, дәстүрлі өркениеттің негізгі белгілерін көрсетіңіз, яғни дәстүрлі өркениетке не жатқызады? Бұл бізде отырықшылық, көшпелілік, сауда. Үшінші сұрағымыз, дәстүрлі өркениеттің отырықшы түрінің негізгі белгілерін көрсетіңіздер. Яғни бұл жерде отырықшы, яғни бір орында отырып айналысатын өркениет, бізде бұл егіншілік, қалалық мәдениет, қолөнер, сауда. Келесі төртінші, қазақ халқының мәдениеті өркениеттің қайсына жататынын табыңыз деп, яғни бізде сын нұсқасы бұл аралас түрі. Бұл кезде егіншілікпен, қолөнермен де, саудамен де, шаруашылықпен де айналысса да, яғни соның түрі барлығы аралас түріне жатқызамыз. Келесі бізде екінші тапсырма. Кестеде берілген өркениеттердің бірін таңдап, оған салыстырмалы талдау жасаңыз. Яғни өркениеттерге Африка, Америка, Австралия және Океания. Яғни өндіріс күштер дамуының деңгейін жазасыздар. Мифологиялық сана, жазудың болуы, басқа өркениеттермен өзара қарым қатынасы, мемлекеттіліктің болуы. Яғни бізде бұл Африкада, яғни өндіріс күштер жоғары болды, мифология санада жоғары, жазудың болуы тастарға түрлі жазулармен жазған болды, басқа өркениеттермен өзара қарым қатынасы, яғни Америка өркениетімен байланысты болса, Африка өркениетімен байланысты болды. Мемлекеттілігінің болуы бірнеше тайпалар бірігіп мемлекеттер жасаған. Арғай үшінші тапсырма, дүниежүзілік сауда ұйымы, халықаралық валюта қоры, ислам даму банкі, халықаралық жаңғыру және де даму банкі бірін таңдап, төмендегі сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші сұрағымыз, ұйымға кіретін елдерді кескін картаға белгілеңіздер. Яғни сіздерге кескін карта тұрады, яғни осы кескін карта ішінде ұйымға қандай мемлекеттер, елдер кіреді, соны белгілейсіздер. Жауабына тоқталайық енді. Жалпы халықаралық сауда ережелерін либерализм принциптеріне қарай реттейтін халықаралық экономикалық ұйым. Ол 1995 жылы бірінші қаңтардан бастап жұмыс істей бастады. Жалпы алғашқы кезде дүниежүзілік сауда ұйымға 77 мемлекет кірсе, 2015 жылы 30-шы қарашадағы соңғы мәлімет бойынша оған 162 ел мүше болды. Бұрынғы кеңестік елдердің оның қатарында Литва, Латвия, Эстония, Грузия, Армения, Молдова, Қырғызстан, Украина, Ресей және Қырғызстан, Қазақстан бар. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіретін елдердің үлесі әлемдік тауар айналымының 95%-ын, яғни Ресейдің қоспағанда бүкіл дүниежүзілік нарықты қамтып отыр деуге болады. Және де 30-ға жуық ел осы ұйымға кіру ниеттерін білдірді. Олар бүгінгі таңда бақылаушы мәртебесіне ие. Яғни сіздерге мына дүниежүзілік сауда ұйымына кіретін мемлекеттер осы жасыл белгісімен белгіленді. Келесі екінші сұрақ, халықаралық ұйымның міндеті мен мақсаты қандай? Яғни негізгі мақсаты мен міндеті ол
іркіліксіз халықаралық сауда-саттыққа мүмкіндіктер жасау, яғни дамыған елдердің бастамасымен құрылған аталған ұйым халықаралық саудада экономикалық өсу мен адамдардың тұрмыс тіршілігін көрсетуге ықпал ететін деп есептеді. Үшінші сұрағымыз соңғы. Әлемдік экономиканың дамуында аталған ұйымның маңыздылығы қандай? Яғни ұйымның арқасында әлем елдері арасында сауда-саттыққа мүмкіндік жасалып отыр. Бұл әлем халықтарының өмірінің экономикасын жақсартуға мүмкіндік берді. Оқушылар, бізде осымен жиынтық тапсырмас аяқталды. Жалпы бізде 12 балл. Егер де пайдалы болса, үйден достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыз.